Қайырлы күн, құрметті көрермен, эфирде мен Әділет Сәбитов. Бүгін сіздерге ең пайдалы құқықтық ақпарат тарататын боламын. Тәртіпке бағынған құл болмайды, ал өз құқығын білген ешкімге жем болмайды. Интернет алаяқтарына алданып көрдіңіз бе? Технология дамыған заманда смартфон арқылы алаяқтық жасайтындар көбейген. Осыған орай түлкібастық полицейлер интернет алаяқтардан абай болу керектігін ескертті. Сонымен қатар алаяқтардан сақ болудың қарапайым қауіпсіздік шараларын қолданып, дербес деректерді пластикалық карталардың мәліметтерін, кодтарды және құпия сөздерді ешкімге хабарламауға, белгісіз әрі тексерілмеген сайттар арқылы алдын ала төлем жүргізбеуге шақырады. Сондай-ақ, келісімдер бойынша ақша аударымдарын жүзеге асырмауға, ұялы телефон мен компьютерге белгісіз қосымшаларды орнатпауға және спам хабарламаларға сенбеу керектігін ескертеді. Толығырақ келесі видеода. Құрметті Түлкібас ауданының тұрғындары, қазіргі кезде алаяқтық қылмыстары, соның ішінде интернет алаяқтар өршіп барады. Интернет алаяқтар өздерінің теріс іс-әрекеттерін интернет желілерінде атап айтқанда Instagram, Колеса.кз, OLX және тағыда басқа желілерге өздерінің тауарларын орналастырып, тұрғындардың сеніміне кіріп, оларға киви әмиянға немесе түрлі банктардың шоттарына ақша салдыру арқылы жүзеге асыруда. Сіздерден тауар алу барысында тауар сатушының толық аты жөнін және олардың шынайылығына көз жеткізіп, келісім шарт жасауларыңызды сұранамын. Сонымен қатар, Түлкібас аудандық полиция бөлімінің криминалдық полиция бөлімшесінің қызметкерлері сіздерді интернет алаяқтардан сақ болуға және алаяқтардан алданып қалмауға шақырады. Қазіргі таңда өзгенің атынан несие рәсімдейтін алаяқтар көбейген. Дәл осындай жағдаймен Мақтаарал полициясына жергілікті тұрғын арызданды. Әйелдің айтуынша, оның атынан 900 теңгеден астам несие алып, банкке қарыз еткен. Мақтаарал ауданы Еңбекші ауылы құрылымының тұрғыны келіп арызданған. Ол өзінің арызында қосымша сарқылы 920 мың теңге көлемінде ақшаны белгісіз тұлға алғаны жөнінде жазып көрсеткен. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 1-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеп тексерілісі басталған. Қазіргі таңда алаяқтық қылмысын жасаған тұлға анықталып, тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Нәтижесінде полицейлер осы қылмысқа қатысы бар күдіктінің тұрғылықты мекенжайын анықтады. Ол жұмыссыз ер азамат болып шықты. Мақтаарал ауданының полиция бөлімшесіне алғыс білдіремін. Менің атымнан белгісіз жан банктен 920 мың теңге суммасында кредит алып, өзінің шотына аударып қашып кеткен болатын. Соны жарты тәулікте осы жерде қызметкерлердің жұмысының арқасында табылып отыр. Қазіргі таңда жұмыс жүргізіліп жатыр. Алғысымды білдіремін. Рахмет. Қазіргі таңда күдіктіге қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Түркістан облысы полицейлері азаматтарға өзіңізге қатысты құпия сандарды ешкімге бермеңіздер деп ескертті. 12 миллион теңге несиені өзгенің атынан оңай рәсімдеп алған алаяқ ұсталды. Белгісіз біреу банк қосымшасы арқылы 2021 жылы жалған тауар сатып алумен айналысып, банкке 12 миллион теңге шығын келтірген. Осы қылмысты ашу үшін Сарыағаштық тәжірибелі полицейлерден арнайы топ құрылды. Олар тиісті іздестіру шараларын жүргізіп, куәгерлерден жауап алды. Жан-жақты атқарылған жұмыс нәтижесінде ақпарат көздері арқылы күдікті ретінде жергілікті тұрғын анықталған. Сарыағаш аудандық полиция бөліміне қатынас хаты келіп түсті. Аталған қатынас хатқа сәйкес Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 4-ші бөлігі 2-ші тармағымен алаяқтық іс қозғалды. Қазіргі таңда осы алаяқтық іс бойынша күдікті анықталып, Сарыағаш аудандық полиция бөлімінің уақытша ұстау изоляторына қамалып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Ал Түркістан облысының полицейлері азаматтарға алаяқтардың айласына алданбай, барынша абай болуды ескертеді. Бүгінге осы құқықтық сауатыңызды артып, заң жүзінде әрекет ете біліңіз. Сіздермен болған мен Әділет Сәбитұлы. Сау сәлеметте болыңыздар.